Алайыншы. Жоқ. Өтінем. Доғар. Өтінем, бер деймін. Бұл менікі. Тарт қолыңды. Әй, бетіңді тыржитпа. Өмір бойы сондай болып қаласың. Өтірік әңгіме. And now for the weather. Енді ауа райы жаңалықтары. Синоптиктердің айтуынша, ауа райы тез бұзылуы мүмкін. Сенің еріндерің сияқты ма? Сенің ойыңша, бұл күлкілі ме? Сабыр сақ, сабыр Мен сақта. саған көрсетем ненің күлкілі екенін. Ей, Головкин жағыңды айырып жіберген ба? Дым күлкілі. Кешіріңізші. Хей, уақыт айтып жіберіңізші. Сағат 2 болды. Рахмет, оқасым жоқ. Сенің түрің, Сенің де түрің. Сен де ата-анаңды тыңдамадың ба? Жоқ, тыңдаған жоқпын. Бұл жерден менімен кетіп қалғың келмей ме? Иә. Like a song on the radio, out on the patio, we'll find a dream to seize. Solution in the fear. When I Дайынсың ба? I can feel it to my bones. Енді түрімізді қисық қылып түсейік. Бұл сондай керемет. Көзіңе қарап жүрсейші, бауырым. Сен мені қағып кеттің. Жоқ, бұны істеген сенсің. Не дедің? Өз обалың өзіңе. Жоқ, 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 жоқ. Жан, қайда барасың? Біз керемет жұп едік қой. Менде бәрі жақсы. Жай ғана сен менің талғамымда емессің. Жан, тастамашы мені. Кешір. Жоқ. Сәлем. Сен де ата-анаңды тыңдамадың ба? Иә. Бұл жерден кетейік. Кеттік. Жоқ, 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 жоқ. Ал сенің ата-анаң саған не істеуге рұқсат бермейді? Пікірге қалдыр. Ең қызықты жауапқа сыйлығымыз бар.